салауатты өмір салтын ұстанып, спортпен шұғылданатын тұрғындар қатары артты. Мәселен, бұл былтырға қарағанда 13 мың адам спортқа бет бұрған. Бұған аулаларда, көшелерде, теңіз жағасында жаттығу алаңдарының көптеп салынуы тікелей септігін тигізді. Аймақта балалар спорт мектептерінің жұмысы да жандана түсті. Жеткіншектер 20 шақты орталықта спорттың 46 түріне тегін қатыса алады. Облыста 800-ден астам спорт нысаны бар. Жуырда Түпқараған ауданында тағы 2 бірдей кешен іске қосылды. Әр микрорайонда, әр спорт площадкалардың алдында бала үшін де, үлкен кісілер үшін де барлық жағдай жасалған. Жүгіру алаңы, турникке тартылуың керек па, брусияға качать етілуіңіз керек па, барлығы бар. Теңіздің жағасына барыңыз, осы біздің қаланың тұрғындары үшін спортпен айналысу үшін жағдай жасап қойған.